Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің 14-ші дәрісіміз тақырып курстық жұмыс. Тақырып бойынша біз екі сұраққа тоқталамыз. Курстық жұмысты орындаудағы негізгі талаптар және курстық жұмысты қорғау. Бұл тақырыпты біз өткен дәрісімізде, лекциямызда қарастырған болатынбыз. Бүгін жалпылама тағы да қысқаша кейбір мәліметтерге, негізгі мәліметтеріне тоқталып өтетін боламыз. Жалпы курстық жұмысты біздер үш бөлімге қарастырамыз дедік. Бөліп, я, біріншісі, яғни кіріспе бөлім, одан кейін негізгі бөлім және қорытынды бөлім, соңынан қолданылған, пайдаланған әдебиеттер және қосымшаларды жазамыз дедік. Кіріспе бөлімде жалпы зерттелетін мәселенің қазіргі кезде жағдайына қысқаша сипаттама беріледі, және курстық жұмыстың тақырыбының көкейкестігі талданады, студенттің тақырыпты таңдау себебі, жұмыстың зерттелу деңгейі, мақсаты көрсетіледі, курстық жұмыс тақырыбын ашу мақсатында негізгі мақсаттар қойылады, міндеттер қойылады, сонымен қатар жұмыстың құрылымы көрсетіледі. Жаңағыдай айтып өткендей, бұл бөлімде қандай да бір ғалымдардың, авторлардың еңбектеріңіз пайдаланғаныңызды жазып өтуіңізге де болады, және курстық жұмысты зерттеу кезінде қандай тәсілдерді қолданғаныңызды жазып өтуіңізге болады. Бұл курстық жұмыстың кіріспе бөлімі, кіріспе деген бет негізінен нөмірленбейді жалпы, және бұл кіріспе негізінен 1-2 беттің көлемінде болуы керек. Келесі негізгі бөліміміз дедік, бұл негізгі бөлім жалпы, бұл курстық жұмыстың бұл құрылымдық элементін тарауларға, бөлімдерге және пункттерге бөлу қажет болып табылады. Бір тараудан екіншісіне көшу курстық жұмыстың мазмұнымен анықталады, алайда барлық тараулар бір-бірімен тығыз байланысты және қисынды кезектілікпен берілуі керек. Бұл курстық жұмыстың негізгі бөлімін жалпы бірнеше тарауға бөліп қарастырады деп айтып жатырмыз. Соның ішінде егер мысалға үш тарауға бөлетін болсақ, бірінші тарауда, бұл тарауда курстық жұмыстың теориялық негізі болып табылады бұл, және зерттелетін мәселенің әдістемелік аспектілерін ашады. Нақты жағдайға шолу жасайды, теориялық және тәжірибеде мәселенің зерттелу деңгейін, біздің еліміз бен шетелде осыған ұқсас мәселелердің шешілуіне анализ жасайтын бөлімдерден тұрады. Яғни курстық жұмысты жазған кезде студент анализ жасалатын мәселелер шешілу үшін қолданыстағы заңнаманы жетілдіру мақсатында бұл саладағы өзінің білімін, теориялық біліммен жинақтаған тәжірибесін қолдана білу шеберлігін көрсету қажет. Сонымен қатар зерттелетін мәселелерге шешуге қажетті нормативтік құқықтық актілерге сын көзімен шолу жасап, оның қазіргі кездегі талаптарға сәйкестігіне сипаттама беруі қажет. Ал екінші тарауда зерттелетін сұрақтар жалпы теориялық ережелер мен тәжірибелік материалдар тұрғысынан мазмұндалады. Яғни тарау тәжірибелік материалдар, нақты мәліметтер, есептеу статистикалық ақпараттар, нормативті құқықтық құжаттар мен байланысты жұмыстың негізгі идеясын қамту керек. Студент жаңа идеяларын, алдыңғы қатарлы отандық және шетел тәжірибелерін талдау қабілетін, жағдайды кешенді анализдеуден туындайтын бағалау мен қорытындылар жасай білуін көрсетуі қажет бұл екінші тарауда. Ал үшінші тарауда курстық жұмыстың тақырыбына байланысты әр түрлі мазмұнда болуы мүмкін. Яғни екінші тарауда қарастырылмаған теория мен тәжірибе тұрғысынан басқа да сұрақтар зерттелуі мүмкін. Тәжірибелік материалдарды теориямен тығыз байланыстыра отырып, жүргізілген зерттеулердің нәтижесіне зерттеу мәселесін жетілдіруге бағытталған студенттің өзінің ұсыныстары мен басқа да авторлардың ұсыныстары беріледі. Яғни әр тарау осы тараудың мазмұны бойынша қысқаша түйіндер жасаумен аяқталуы керек. Жалпы бұл үшінші тарауда көбінесе заң күшіндегі жаңағыдай барлық шектеулер, тағы да басқалар есептер көрсетілуі мүмкін. Жалпы курстық жұмыс әрғарда курстық жұмыстың қорытынды бөлімі. Жалпы қорытынды бөлімінде зерттеу нәтижесінде жасалған негізгі түйіндер мен ұсыныстар беріледі. Сонымен қатар қойылған міндеттердің шешілу деңгейі көрсетіледі. Түйіндер курстық жұмыстың мазмұнын, маңыздылығын және жұмыстың тиімділігін толық сипаттайтын қысқа әрі нақты болу керек. Қорытындыда жұмыстың мазмұнында бірде-бір рет айтылмаған жаңа ақпараттар болмау керек.
қорытынды мәтіні 2-3 беттен аспауы керек. Бұл қорытынды бөлімде. Яғни, жалпы қорытынды зерттеу нәтижесінде ол ұсынылған жаңағыдай ұсыныстарды осы қорытынды бөлімінде айтып отыратын болады. Егер түйіндер мен ұсыныстарды мазмұндау кезінде олардың жұмыстың жекелеген бөлімдеріне қарастырылғанына немесе қарастырылмағанына байланысты екі нұсқаның бірінде беруге кеңес беріледі. Егер түйіндер мен ұсыныстар курстың жұмыстың жекелеген бөлімдерінде жасалса, онда қорытынды бөлімінде олар тізбек ретінде дәлелдеусіз беріліп, нақты талдау жасай ала отырып, курстық жұмыстың белгілі бір беттеріне сілтеме жасалады. Егер түйіндер мен ұсыныстар тек қорытынды бөлімінде жасалса, онда олардың тізбегімен қатар осы ұсыныстардың әр біреуінің тәжірибеде қолдану тиімділігіне талдау жасалады. Курстық жұмыстың авторының зерттеу мәселесін жетілдіру мақсатында енгізілген ұсыныстарды ерекше қолдауға ие болады. Осылайша түйіндер мен ұсыныстар тезис түрінде жоғарыда айтылғандай жаңағы кезектілікпен рәсімделеді, немесе қажетті мөлшерде талдау жасалатынына қысқаша мазмұндалып отырады. Жалпы осы курстық жұмыстың қорытынды бөлімінде өз жұмысыңыздың және оның тақырыбының маңыздылығы айтылады. Сонымен бірге оны алға қарай дамыту жолдары көрсетіледі. Сіздің жазған курстық жұмысымыздың кімдерге пайдалы болатынын жазып өтсе де болады. Одан кейінгі бөлімде біздерде әдебиеттер тізімі болады. Әдебиеттер, яғни қолданылған әдебиеттер тізімі студенттің зерттеу жұмысын жүргізудің тереңдігін көрсетуі қажет, және курстық жұмыста сілтеме жасалған барлық қайнар көздерді, яғни қолданылған әдебиеттерді қамту керек. Пайдаланылған әдебиеттер тізіміндегі материалдар тобына көп көңіл бөлген жөн. Өйткені, ол тақырыптың зерттелу деңгейін, тереңдігін көрсетеді. Курстық жұмыс мәтініндегі барлық библиографиялық сілтемелерді қамтиды. Жұмыста әдебиеттердің бірыңғай тізімін толық көрсетуге кеңес беріледі. Тізім міндетті түрде нөмірленуі тиіс, яғни әдебиеттер. Әрбір әдебиетте оған жұмыс мазмұнында жиі сілтеме жасалғанына қарамастан бір реттен артық көрсетілмейді. Яғни қолданылған әдебиеттер негізгі жазылған жұмыстың ішінде сілтемесі болуы керек. Жалпы курстық жұмысты жазу барысында пайдаланған барлық ақпараттар көздері қамтылуы тиіс. Барлық әдебиеттер тізімі ол 25 дерек көзден тұру міндетті курстық жұмыста. Курстық жұмыстың жалпы көлемі мәтінмен компьютерменен жазған кезде 25-30 бет болу керек негізінен. Ал әдебиеттер соның ішінде жаңадай айтып отырғанымыздай 25 әдебиеттер тізімінен тұру керек. Жаңағыдай осы әдебиеттер тізімінде егер жаңағыдай ресми құжаттар тізімінің басында белгілі бір тәртіппен орналасатын бірінші мысалға конституциялар, одан кейін заңдар, одан кейін жарлықтар болса, одан кейін қаулылар, басқа да нормативтік актілер, осылар барлық әрқайсы рет-ретімен орналасу керек. Шет тіліндегі әдебиеттер тізімінің соңында қазақ тіліндегі әдебиеттерден кейін қосымша алфавиттік тізім құрай орналасады. Әрбір құжат үшін библиографиялық сипаттағы келесі элементтер қарастырылады, яғни автордың тегі, инициалы, шығарманың атауы, шығарманың нысаны туралы мәлімет, яғни оқулық, оқу құралы, сөздік, мақала және тағы да басқа, шығарманың шығу туралы мәлімет, яғни баспа, қай жылы, қашан шығарылды деген сияқты, одан кейін сандық сипаттама, яғни қанша беттен тұрады деген сияқты. Одан кейін курстық жұмыстың соңында қосымшалар беріледі. Бұл қосымшалар көбінесе анықтамалық маңыздылығы бар, тақырыптың мазмұнын толық ашу үшін қажетті жұмыстардың бір бөлігі болып есептеледі. Мазмұны бойынша қосымшалар әртүрлі болып келеді. Негізгі құжаттың көшірмелері болуы мүмкін, есептердің шығарылуы болуы мүмкін, немесе программаның программа болуы мүмкін, немесе басқа да скриншот, сурет, график, кестелер, тағы да басқалар болуы мүмкін. Курстық жұмысты қорғау. Жалпы курстық жұмысты қорғаудың мақсаты барлық автордың
жұмыстың тақырыбын ашу деңгейін, мәселені зерттеудің өздігінен жүргізу мен тереңдігін, түйіндер мен ұсыныстардың негізілігін анықтау болып табылады. Яғни курстық жұмыстың мақсаты студенттің таңдалған тақырыпты түсіну деңгейін анықтау, тәжірибелік тапсырмаларды орындауда теориялық білімді қолдана алу, негізделген жағдай ұсынымдар беру, нақты пікір жасау болып табылады. Курстық жұмысты қорғау кезінде студент курстық жұмыстың мақсаты мен міндеттерін қысқаша айқын әрі нақты сипаттайды және оның маңызды ережелерін мазмұндайды, өзінің жасаған түйіндері мен ұсыныстарын талдайды, яғни дәлелдеуі керек. Курстық жұмысты бағалау. Курстық жұмысты қорғап біткеннен кейін оны бағалау керек. Бағалауды курс жаңағыдай курстық жұмысты жетекші ол студентке баға береді және оны жаңағыдай комиссия мүшелері қосымша бағалап, барлығынан орташа баға шығарылады. Жалпы осы курстық жұмысты қорғауға негізі баяндама жасауға студентке ең көп дегенде 5-7 минуттан аспайтын уақыт беріледі. Сол уақыттың аралығында өзінің жасаған жұмыстарын әртүрлі формада, немесе слайд түрінде, немесе ауызша түрде, немесе басқа да плакаттар, тағы басқалар түрінде қорғап, дәлелдеп беруі керек. Курстық жұмыс бойынша ол қойылған баға студентке бірден жарияланып отырады, немесе комиссия мүшелерінің шешімімен жарияланады және ол студенттің жаңағыдай сынақ кітапшасына немесе транскрипке бұл баға түсетін болады. Жалпы бұл курстық жұмысты бағалаған кезде өте жақсы бағалар, оны білеміз, 90% мен 100%-дің аралығы. Жақсы деген бағамыз 70 пенен 89-дің аралығы және 50-ден 70-ке дейінгі аралықта қанағаттанарлық, ал одан төмен 0-ден 49%-ға дейінгі аралықта қанағаттанарлықсыз деген бағамен бағаланады. Егер қанағаттанарлықсыз баға алған жағдайда, ол қай кезде қойылады? Егер жұмыс ұсынылған талаптарға толық жауап бере алмаса, қателер көп болса, сондай ақ студент орындалған жұмысты өзі түсіне алмаса, жұмысты қорғау барысында жазылған тақырыпты игергендігін растай алмаса, онда оған қанағаттанарлықсыз деген баға қойылады. Курстық жұмысты қорғауда студент қанағаттанарлықсыз баға алған жағдайда жаңа жұмыс тақырыбын алып, қайтадан жазады, немесе бұрынғы тақырыпты қалуы мүмкін. Жаңа курстық жұмыстың жазылу уақыты және қайта қаралады. Ал қай кезде қанағаттанарлық баға? Ол егер жұмыста жетіспеушіліктер болса, бірақ маңызды қателер орын алса, ұсыныс пен пікірлер толық негізделмеген және студент жұмысты қорғау барысында орындалған тақырыпты игере алғандығын растай алған кезде қойылады. Ал жақсы деген баға, егер жұмыс ұсынылған тақырыптарға жауап бере алса, айғақтық материалдардың саны жеткілікті деңгейде қолданылса, өзіндік жұмыстардың жекелей элементтеріне ие болса, жұмысты қорғау барысында орындалған жұмысты толық түсінгендігін жеткізе алса және қойылған сұрақтарға айқын нақты жауап бере алса, жақсы деген баға қойылады. Ал өте жақсы деген баға курстық жұмыстың барлық талаптарына сәйкес жазылса, тәжірибелік материалдарды барынша қолдана алса, сондай ақ студент қарастырылған мәселелер бойынша өзіндік жұмысты қорғау кезінде мәселенің мәнісін қысқаша өз ойымен жеткізсе, қосымша сұрақтарға нақты дұрыс жауап берсе, оған өте жақсы деген баға қойылады. Бекіту сұрақтары. Курстық жұмыстың ерекшелігін анықтаңыз. Курстық жұмыс қалай жазылады? Қанша әдебиет қолданылуы тиіс? Және қосымша курстық жұмысты қалай бағалайды? Қолданылған әдебиеттер.